Достар, сіздермен мен Қазақ Ода Мобайл каналы. Достар, бүгін біз досым жанды өтеген адамдардың аккаунтына обзор түсіретін боламыз. Міне, достар, бірінші видео. Бұл жақта досымыздан Адай Фиоха барлық өлген көрсеткен. Аптекам қайда менің? Прикинь, аптека бар, бірақ басында. Аян, қашып кетші, Аян, қашып кетші. Адес, Аян, қашып қашып кет. кет. Аянның мына. Так, айдиына қарап алайық. Қазір осы адамды қарайтын боламыз. Так, біз міне бағанағы үшеуін өтеген адам. Юпи Нурсами дейді. Бұл Free Fire тастап екен. Тем более бұл шетел екен. Көп ойын ойнамайды екен. Рекорд тастап екен. Енді бұған 10-нан 0 деген баға беретін боламыз. Келесі досымызды өтеген видеосына кеттік. Ал міне, достар, келесі досымызды өтеген адам. Ойбай, бұлар! Міне, қарап отырсыз, досым Бәрі жабылып отқан несі? Ей! Бәрі жабылып кетті ғой! Міне айдия. Опа, достар, и келесі біз. Аты админ дейді. Бұл Free Fire тастап кеткен. 4 рет мастер болған екен. 64-ші уровень. Паш 5609 лайкі бар. Бұл реттен 2 рет мастер болған. Ебать! Чего? Короче, достар, қараңыздар. Сіз еба қосым. Мынау бау боксты алып, бүгін ала алмай қалған ғой. Ема, коты банға кетіпті. Көрейік, не көп ойнайды екен. Ешқайсысын ойнамайды екен негізі. Ал біз бұл неге енді 10-нан 9 деген не береміз? Себебі бұл боксты ала алмай қалған. Ал келесі досымдан өтеген адамның видеосына кеттік. Достар, міне досымдан келесі видеосы. Ешқадан жақтан. Миллион бердім, брат. Давай! Давай, Ероха! Ероха құлақпен, ит. Е! Міне ол баланың айдия. Ка осы айды сатып болған соң көрсететін боламыз. Достар, міне келесі өтеген адам. Бұл Free Fire тастамаған. 10 сағат бұрын кірген. Грандмастер екен. Так, кіреміз. Еба. Өзіне ұнайтын бір покетті алған. Бот. 15 сезон бойы мастер болып ойнаған. Ал мына жақтан 10 рет мастер болған. Бұл еба. Бұл бізде отряд көп ойнайды екен. Отряд көп ойнайды. Ешкімдегі мынандай ешкімде болады. Насыртағы Юпи Нумесин. Қачотағы МП атқан мынау. МП қырық үш қырық сегіз алпыс төрті ал бизон дейді. Гиф осындай. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. 10 керемет аудиосы бар екен. Енді бұл жаман деп те айта алмаймыз, керемет деп те айта алмаймыз. Енді бұған бағасын берсек, примерно, 10-нан 10 деген баға қоямыз. Каск жетейін дейді. Бұл өзгеріп примерно. Келесі видеоға кеттік. Достар, міне келесі бұл дами екеуміз жүгірмей, нани, любой нәрсе баспай, только жүгір, былай жай жүріп деген видео. Айттым, түсемін ғой, білесің ба, сондай тренировка. Мысалы, жасадасың ба сен сол? Ей, Досик, көтер. Ойбай, ай. Так, дами Қаяқта, артта, білмеймін, білмеймін, қаяқта. Және Артта, Дами Досик, артта. Үйшігіме. Пық. Так, міне бұл баланың айдиі. Ка, осыны бағатын боламыз. Охо-хо, міне келесі Бұл тастамаған, қазір ойнап отыр, онлайн деп тұр. Қарап жіберіп қояйық, друзья. Бұл градмастер екен. Бұл етіктің градмастер. Ал кібір етіктің не екен, не анау? Не алмаз екен. Так, бұл арада қандай, ешқандай көп дана салмайтын адам. И байқасақ, нормальный. Главный эксперт дейді. Және де ой, бұл. Бұл отряд көп ойнайды екен. Көріп отырғаныңыздай, лайк көп. Уровені 58. Примерно 6 адам. Келесі видеоға кеттік. Міне келесі. Ей, бере салшы, болды, топ. Ей, болды. Міне Телефонды айырады екен. Міне айдия. Осыны көретін боламыз. Осы тұрайын. Міне, достар, бізге ең соңғы адам бұл Free Fire тастамаған, 3 сағат бұрын ойнаған. Так, кеттік, обзор түсіретін боламыз. Оппана. Қара салма қыз персонажбен отыр. Барлығы 100-ден түспеген екен. Не анау баяқ 100-ден түспеген. Қырғызстан дейді. Бұл бізді Қырғызстанның адамы екен. Топ фан ФФ дейді. 15 рет мастер болған. И бұл етікте мастер болмаған. Просмотрды көрейік. Оппана. Бұл да бізді отряд көп ойнайды екен негізі. Ал енді, достар, осы адамға бағасын өздеріңіз қойып кетіңіздер. Сенімен бірге мен, Қазақ Ода Мобайл Гамер, сау болыңыздар.